Амасыңарбы балдар, бүгін біз Нарсе 480 саат программасы бойынша сабат ачу сабағын өтөбүз. Балдар, экрандағы сүрөткө көңіл бурулачы. Эми карагылачы уянын сүрөтүн. Уя деген сөздө я тамгасы сөздүн аягында кездешти. Демек биздин бүгүн өтө турган темабыз я тамгасы жана йоддошкон тамгаларды кайталоо. Сабагыбыздын максаты силер бүгүн я тыбышы менен таанышасыңар, анын йоддошкон тыбыш экенин билесиңер, кырдаалдык сүрөт боюнча аңгемелешип, активдүү сабакка катышып иштейсиңер. Байкоо жүргүзүү менен тапкыштыкка бири-бириңерди уга билүүгө үйрөнөсүңөр. Я тамгасы йоддошкон тамга. Я тамгасын айтканда кулагыбызга эки тыбыш ый, а тыбыш угулат. Я тамгасы алфавитте акыркы тамга. Бул я тамгасынын басма түрү. Бул я тамгасынын жазма түрү. Келгиле балдар, я тамгасынын жазуу элементине көңүлүбүздү бурабыз. Кыргыз тилинде 4 йоддошкон тамга бар. Е тамгасы 2 тыгыш менен белгиленет. Бул тыгыштар Й, Э. Ал эми Ё тамгасы Й, О тыгыштары менен белгиленет. Ю тамгасын Й, У тыгыштары угулат. Я тамгасында Й, А тыгыштары угулат. Азыр биз балда йоддошкон тамгалар катышкан сөздөрдү муңга бөлүп окуйлу. Куят, оюн, чие, боёк. Дагы бир жолу кайталайлычы балдар. Куят, оюн, чие, боёк. Азаматсыңар балдар. Я тамгасы сөздүн башында, сөздүн ортосунда, сөздүн аягында кездешет. Азыр биз балдар я тамгасы катышкан сөздөрдү окуйлу. Ящик,
«я» тамғасы сөздің башында кездешті. Кейінгі сүретті қарағылатшы, балдар. Бұл емне? Тура. «Қияқ». «Қияқ» деген сөзді «я» тамғасы сөздің ортасында кездешті. «Уя». «Я» тамғасы сөздің ақырында кездешті. «Қария». «Қария». «Қария» деген сөзді «я» тамғасы сөздің ақырында кездешті. Анамесе балдар «я» тамғасы қатышқан ұрды чоғу айталы. «Я» деген тамға мен Яков менен дос болғон. Якор байлап беліне, Ялтаға барып тоқтоғон. Келгіле балдар, тағы бір жолы қайталап көрілші. «Я» деген тамға мен Яков менен дос болғон. Якор байлап беліне, Ялтаға барып тоқтоғон. Азаматсыңар, анамесе балдар кейінгі тапшырмабыз «я» тамғасы қатышқан сөздерді оқылу чоғу. «Ая», «уя», «тая», «уят», «чаян», «баян», «саяқ», «қияқ». Кейінгі тапшырмаға көңіл бұрауыз, тамғалардан сөз құрайбыз. Сілер тамғаларды көріп тұрасыңар. Ошол тамғалар арқылы азыр біз сөз құрап айталы. Пияс, яшик, яхта. Тура таптыңар, балдар. Йод тошқон тамғалар қатышқан сөздерді оқуй бұз. Қария, ойын, қойон, маек. Дағы бір жолы қайтала оқып қойылшы. Қария, ойын, қойон, маек. Азаматсыңар, балдар. Азыр мен сілерге бір нече таушымақтарды айтайын. Сілер болса таушымақтың жандырмағын тапқанға даярданып тұрғыла. Құчақ аппақ сақалы, аққар кейген чапаны. Он екі айда бір келген танысыңды атаны. Тағы бір жолы қайталайым, құн қойып ұққыла. Құчақ аппақ сақалы, аққар кейген чапаны, 12 айда бір келген танысыңды атаны. Бұл кім? Тура, азаматсыңар, балдар. Бұл Аяз ата. Кейінгі таушымаққа көңіл бұрауыз. Ұзын құлақ алан көз, жарық ерін ағыш төш, қорқоқтығы чанда жоқ, давыш шықса турбай теч. Қайталайым қайра, құн қой ұққыла. Ұзын құлақ алан көз, жарық ерін ағыш төш, қорқоқтығы чанда жоқ, давыш шықса турбай теч. Бұл емне де ойлайсыңар? Азаматсыңар, балдар. Бұл қойон. Абдырасыл Тоқтомышев ағайыстың қалеміне таңдық «Қойоным» деген ұрды оқып берем. Қойоным. Қойоным, қойоным, капустаға той бодың. Көлікөңді таңы бай, қорқоқ тұғын қой бодың. Қойоным, қойоным, тақ секірі ойнығың. Сауыз менен капуста бар негіп қойғанмын. Сілерге балдар ұр жақтығы? Анда дағы бір жолы қайталайрычы. Қойоным, қойоным, капустаға той бодың. Көлікөңді таңы бай, қорқоқ тұғын қой бодың. Қойоным, қойоным, тақ секеріп ойнығың. Сауыз менен капуста бар негіп қойғанмын. Азаматсыңар, балдар. Кейінгі тапшырмауыз сөздердің екінші жарымын сүрет арқылы табамыз. Уя.
Ящик. Кыяк. Сабис. Аю. Койон. Азамат сыңар балдар. Бул жерде йод тошкон тамгалар катышты. Алар я, ю, е, ё. Китебибиздин 96 бетинде берилген сүрөттөрдү түстүү боектор менен боеп, ата-энеңер менен аңгемелешип, көнүгүүгө берилген иштерди сулуу, таза кылып аткарасыңар. Бүгүнкү сабакта аста болсо маалымат алды деп ойлойм. Кийинки сабагыбызда көрүшкөнчө, сак-саламатта калгыла.